биыл еліміз бойынша 15 миллион шаршы метр тұрғын үй тапсырылады бұл туралы премьер министрдің бірінші орынбасары роман скляр мәлімдеді. азаматтардың сапалы және тиімді бағадағы баспанаға деген сұранысын қанағаттандыру мақсатында кешенді үш шаралар жүзеге асырылып жатыр былтыр елімізде 15 миллион шаршы метрді қамтитын 130 отыз мыңнан астам тұрғын үй пәтер салынды тұрғын үй құрылысына салынған инвестиция өткен жылмен салыстырғанда он жеті артып 2.9 -те триллион теңгеге жетті деді роман скляр сенаттағы тиімді өңірлік саясат еліміздің орнақты әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі тақырыбында парламенттік тыңдауда мәлім болды оған қоса алда уақытта елімізде салынған құрылыс материалдары мен құрылыс алаңдары бақылауда болады Бұл бір қатар ауқымды темір жол жобалары жүзеге аспақ кейінгі үш жылда сегіз мың шақырымнан астам республикалық маңызы бар жолдар салынады және тоғыз да бес шаршы шақырымнан астам жергілікті маңызы бар жолдар жөнделеді нәтижесінде стандартты жағдайдағы жолдардың үлесі республикалық бюджетте тоқсан процентке дейін ал жергілікті желіде сексен процентке дейін артады 2023 мың жиырма жылы шақырым республикалық маңызы бар жолды және үш мың шақырым жергілікті желілерде қайта салу және жөндеуді қамтамаш жоспарланған деп атап өтті министрліктегі жиында тиімді өңірлік саясат еліміздің орнықты әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі тақырыбындағы парламенттік тыңдауда мемлекет басшысының екі мың жиырма тоғызыншы жылға дейінгі сайлауалды тұғырнамасы аясында стандартты жағдайдағы республикалық маңызы бар автомобильдер жолдарының үлесін жүз пайыз және жергілікті желідегі автомобильдер жолдарының үлесін 95 бес жеткізу міндеті қойылды түркістан облысының шаруалары көктемде қызанақ экспорттауды бастайды соның бірі сараға ауданы кабланбек ауылдық округ аумағында орналасқан занжиданжат шаруа қожалығы мұнда азық түлік өсіру мен одан он адам тұрақты айналысады алдағы айда диқандар 200 тонна қызанақты ресейге экспорттамақ бұл отбасылық бизнес болып табылады ал диқаншылықпен 30 жылдан бері айналысып келеді қараша айында қызанақ тұқымын желтоқсанда жылжайда көшетін отырғызған наурыз айының соңында өнім аламыз деп үміт бар дейді шаруалар қазіргі таңда қызанақ егу оны өсіру жұмыстары жатыр қызанақтан бөлек жылыжайда гүл өсіру де жоспарланып отыр дейді шаруалар 2024 мың жылы ішкі нарық толықтай отандық алмамен қамтамасыз етіледі бұл жайында мәжілістің таратылған жетінші шақырылым депутаттарының сауалына қатысты премьер министрдің орынбасары сауда және интеграция министрі серік жұманғарин жауап берді қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрлігінің ақпараты бойынша алма өндірісі саланы дамыту және стратегиялық құжаттар аясында агроөнеркәсіп кешенін дамытудың басым бағыттарының бірі болып саналады алайда ауыл шаруашылығы министрлігі бақшаларды салуды жеміс қоймаларын көбейтуді техника сатып алуды кредит лизинг бойынша сыйақы мөлшерлемесін субсидиялауды элиталық көшеттерді тыңайтқыштарды өсімдіктерді қорғау құралдарын аграрлық кредиттік корпорация акционерлік қоғамы кредит өнімдерін сатып алуды субсидиялауды отандық және шетелдік сарапшылар өткізетін семинарлар өткізуді нақты консультациялар арқылы білімді тартуды инвестициялық субсидиялау түрінде мемлекеттік қолдау іс шараларын көрсетеді деп атап өтті серік жұманғарин сонымен қатар оның атап өтуінше екі мың жиырма төртінші жылға қарай елімізде алманың жалпы жиналуы үш жүз елу екі де бес мың тоннаға дейін жеткізу жоспар Қарланған. осылайша ел халқын жүз пайыз осы көкөніспен қамтамасыз ету қолға алынбақ